Ән падишасы, қазақ вальсінің королі Шәмші Қалдаяқовтың 90 жылдығына арналады. О шіркін, қайран күндер, сайран күндер, қанатын бақыт құсы жайған күндер, жалт бұрылып оқыс бір қарағанда жүзіңнен жүрексініп тайған кімдер. Сол күндер ғой, жүректің аңсағаны, соған шөлді айызым тамсанады. Өкініш пе, білмеймін қуаныш па, өз-өзінен жүрегім ән салады. Әнсіз өмір ме, қаңсымай ма? Өзегіңде өртеп дерт, жаншымай ма? Махаббатқа арнап бір ән шығарсын шәмілау. Шәмші қайда, шәмші қайда? Шәмшіге айт, тағы да бір таңдандырсын, жындандырсын, жүректі жандандырсын. Мәңгі өлмес махаббатым айта жүрер, мәңгілік өлмейтұғын ән қалдырсын. Бірде Шәмші ағамыз ақын Нұрсұлтан Әлімқұловпен саябақта серуендеп келе жатып, мұңайып жылап отырған бейтаныс қызды көреді. Шәмші ағамыз қасына жақындап барып: қарындас. Содан қайта келіп Нұрсұлтанға: Нұрсұлтан, көкейімді көңілімді бір ән тербеп тұр. Сен соның сөзін жазшы дейді. Осылай қайықта әні дүниеге келеді. Әлгі мұңайған бейтаныс қызды қайта тауып алып, Шәмші қасына келіп жайғасып: қарындасым, сен менің ән шығаруыма себепкер болдың. Сол ән міне, тыңдап көрші деп, ақын Нұрсұлтан екеуі бірге орындап береді. Ал кейінірек бұл әнді бүткіл халыққа таратып таныстырған Қазақстан Республикасының халық әртісі Жамал Омарова апамыз болатын. Болсақтағы жаңа таныс, жүзсек талға қайықта. Ұшқыр қиял кетті алыс, бұйырмашы айыпқа. Сауыл болар толғындырған, айдың шалқар көл бетін. Сәулем мені ойландырған, сенің жарқын келбеті. Сәулем мені ойландырған, сенің жарқын келбеті. Көлдің жүзін нұрландырып, тұрма сенің дидарың. Сол бейнеңді тұрған гүлі су бетіне қимадым. Ескегіңді
көзі сыңғырлаған сенің күлкің емес пе? Ашылғандай айдың көлде үлкен өмір есігі, Су бетінде қайықпенен махаббаттың бесігі. жылжыр қайық осы көлде жыр толтыршы жаныма. Махаббаттың бесігінде тербелейік тағы да. Махаббаттың есігінде тербелейік тағы да. Махаббаттың бесігінде